Әйел ауыл инновация. Алматы облысы орталығы Қонаев қаласында әйелдер форум өтті. Оған өңірдің 9 ауданынан арнайы келген іскер жандар қатысты. Форумның басты мақсаты ауыл әйелдерінің кәсіби шеберлігін арттыру, жаңа жұмыс орындарының ашылуына септесу. Айта кетейік, аталған шараға Алматы облысының ауыл әйелдерінің инновация және табыс мектебінің берекелі әйел жобасы ұйытқы болды. Әйел бейнесі, қоғам бейнесі, оның орны қашан дайрықша. Әсіресе ауылдағы олардың еңбек ерен. Аталған жараныңда негізгі мақсаты да сол. Осыдан 11 жыл бұрын Ақмола және Алматы облыстарынан бастау алған жоба, бүгінде республиканың барлық аумағын қамтиды. 2018 жылдан бері форумдар ұйымдастырылады. Соның арқасында 137 әйел заты қайтарымсыз грант иегері атанып, өз кәсіптерін ашқан. 7400 жаңа жұмыс орны ашылды. Осы жылы олардың саны тағы да 20 адамға өсіпті. Біріншіден әрине ауыл менен қаланың әйелдерінің мүмкіншіліктерін салыстыруға болмайды. Қол жетімділік, мына ақпаратқа деген мемлекетте қандай жұмыстар болып жатыр, қандай бағдарламалар болып жатыр деген. Сондықтан біз басты бағытты ауыл әйелдеріне бергеніміз сол болатын. Және мына ауыл әйелдерінің әлеуеті әлі күнге дейін жақсы пайдаланбай келе жатқан сияқты. Сондықтан біздің әуелде алған ұранымыз да сол символды түрде әр әйелге іс, елімізге табыс деп. Себебі әр әйел бақытты болса, табысты болса, жанұясына табыс әкелсе, үйде береке болса, ол ауылдың да деңгейі өсті деген сөз емес пе? Әр еліміздің де әр қарай дамыған деген. Сондықтан биылғы жылы Алматы облысынан 56 өтінім түскен. Оның 31 инновациялық бизнес идеялар байқауына ұсынылған. Оның үшеуі мақұлданып, 700 мың теңгенің иегері атанды. Солардың бірі Мадина Өскенбаева. Мия отбасылық фермасының негізін қалаушы. Осыдан 2 жыл бұрын шаруа қожалығын ашқан. Қазірде 8 ешкіден күніне 5 килограмм ірімшік өндіреді. Ешкілер ұстаймыз. Сол ешкі сүтінен қолдан жасалған ірімшік сыр, итальяндық технологиямен ірімшік жасаймыз. Ұзақ уақыт бойы жаңа өзіміз үшін там май, қаймақ, ірімшік жасап жүрдік. Бір күні маған сондай идея келді. Біз бәрін толық жаңағы итальяндық сыроварлар, жаңа Пармиджано Реджано деген жаңа сыр ірімшік жасайтын жаңа атақты фирмалары, солардың жаңа нелерімен сыроварларымен үйренемін. Грант иегерлерінің қатарында Ольга Назимова да бар. Ол денеге арналған эко-косметикаларды өндірумен айналысады. Осыдан 13 жыл бұрын өз кәсібін ашқан. Енді берілген мүмкіндіктің арқасында үлкен лаванда бағын салмақ. Вы видите перед собой наш продукт. Алдарыңызда көріп тұрған дүниелердің барлығын біз өзіміз жасаймыз. Бүгінде біз сабынның бірнеше түрін, су сабын, денеге арналған түрлі майларды өндіреміз. Бұл идея маған декреттік демалыста келген. Шығармашылықпен айналысқым келіп бастап кеттім. Бүгінде сіздердің алдарыңызда тұрмын. Енді болашаққа жоспар көп. Себебі біздің өнімдерге сұраныс бар. Ал Мәрзия Малдыбаева ашытқысыз нан пісіреді, себебі оның адам ағзасына тегізер пайдасы мол. Әсіресе целиакия, қант диабеті, аллергия, аутизммен ауыратын жандарға пайдалы. Осы грант арқылы өз кәсібімді ашамын. Бұл мен үшін үлкен мүмкіндік, дейді ол. Бір жыл болғандай өзімнің 2-3 клиентім болатын, өзімнің туыстарымның ішінде балдары ауыратын, осы аурулармен мен сол кісілерге пісіріп беріп жүргенмін. Осы жоба берекелі әйел басталғалы бері өзімнің инновациялық идеямды ұсындым. Сол арқылы Еңбекші Қазақ ауданында жоқ болғандықтан, сол арқылы мен осы жүлделі орында алып отырмын гранттың бірін. Жоспарым болашақта осы глютенсіз нан туралы барына мағлұмат беру, неліктен пайдалы екенін түсіндіру елге, және де Еңбекші Қазақ ауданы осы глютенсіз нанға өткенін қалаймын. Инновация форумына Алматы облысындағы 9 ауданнан келген шебер әйелдер қатысып өз өнімдерін ұсынды. Айта кетейік, жыл басынан бері жоба негізінде 500 әйел тегін тренингтерге қатысып білімдерін шыңдаған. Аяулым Жүрсінқызы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.